Бір күні жаралансам өліп талып, немесе кетсе мені көлік қағып, мүмкін тайып құласам биіктерден, кетейінші аманат төгіп барып. Біреу келіп қаруын оқтап қалса, еш дәрігер жанымды тоқтатпаса, отбасым айырылып жоқтап қалса, аяқ асты жүрегім тоқтап қалса, кетсем де сатқындардың ісін біліп, кеудеме жансыз ғана мүсін кіріп, анамды жақсы көрем, өліп кетсем, осылай айтыңдаршы түсіндіріп. Әрбір күнім үмітпенен қанағаттар, тағы да, тағы да соңғы аманат бар, оған да айтыңдаршы шын сүйді деп, тоқтап қалған жүректің сырын ақтар.